Сәлеметсіздер ме, балалар? Қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Сабақтың тақырыбы: киімдер. Көйлек – платье. Көйлек – платье. Жейде – рубашка. Күрте – кофта. Етік – сапоги. Бәтеңке – ботинки. Мынау көйлек, мынау жейде, мынау күрте, мынау етік, мынау бәтеңке. Қызғылт – розовый. Қызғылт сары – оранжевый. Күлгін – фиолетовый. Көгілдір – голубой. Мынау қандай көйлек? Мынау көгілдір көйлек. Мынау күлгін көйлек. Мынау қызғылт сары көйлек. Мынау қызғылт көйлек. Мынау не? Бұл көйлек. Саған қандай көйлек ұнайды? Маған қызыл көйлек ұнайды. Балалар, сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.